Соған қарамастан, Қазақстан коронавирус жұқтыру көрсеткіші бойынша әлемдік рейтингте тағы бір сатыға жоғарылады. Өткен аптада ғана 72 мың шамасындағы науқаспен 27-ші орында тұрсақ, енді бір апта ішінде оның қатарын 13 мыңға өсіріп, 86 мың пациентпен 26-ші орынға шықтық. Қытайдың өзі бізден кейінгі сатыда. Алдыңғы бестікте әдеттегідей АқШ, Бразилия, Үндістан, Ресей және Оңтүстік Африка Республикасы тұр. Ал жалпы әлем бойынша қауіпті инфекцияға шалдыққандар 16 миллион 892 319 адам. Қазір ақпараттар кеңістігінде пандемияның әлі де бірінші кезеңі жүруі мүмкін деген әңгіме айтылып жатыр. Бірақ оны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы жоққа шығарды. Ұйым сарапшыларының топшылауынша вирустың күздегі толқыны ұзақ әрі бір қалыпты деңгейде өтуі тиіс. People are still thinking about seasons. Адамдар әлі жыл мезгілі туралы ойлап жүр. Оның ыстыққа да, суыққа да төзімді екеніне көз жеткіздік. Бұрынғы респираторлы вирустар мезгіл ауысқанда өзгеретін. Коронавирусқа ол әсер етпейді. Екінші толқын туралы әңгіме айтылып жатыр. Олай емес. Жалпыға ортақ үлкен толқын болады. Ол жоғары көтеріліп, кейін бәсеңдейді. Бастысы оны ауыздықта білгеруіміз керек. Ол үшін оқшаулануды жалғастырып, көпшілік болып жиналмау қажет. Осы орайда еліміздегі статистикаға тоқталсам, бір тәулікте COVID жұқтырғандар саны 1544-ке артты. Жалпы бұл қазір тұрақты жағдайға айналды. Әзірге есеп 86192 адам. Жазылғандар 54404. Ал аурудан қайтыс болғандар саны 793 адам. Оның 208-і соңғы бір апта ішінде көз жұмған.